Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Ақмарал болады. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен каналымда екінші салфеткамды, яғни өзіміздің тілмен айтқанда шәйнектің астына қоятын тоқуды үйрететін боламын. Бұл жолғысы өте ерекше. Тура осы суреттегідей бұрыштағы. Осыны қазір сіздерге тоқып үйрететін боламын. Қазір басын көрсетіп жіберемін. Мен уже бітіріп қойдым. Соң шет жақтарындағы жапырақ сияқты сәндеп қойған өзінің әрлегенін шетін қалай екенін бәрін көрсететін боламын. Маған ол үшін күрт жоқ, 4-ші номерлі. Қандай жіптен тоқсаңыздар да өздеріңіз білесіздер. Және де менде Ализия Лана Голд деген жіп. И мен шетіне әрлеу үшін жасыл емес, сары жіп қолданатын боламын. Ал ендеше кеттік. Ең алдымен осылай түйін жасап аламыз. Түйін жасаймыз. Күршігімізді кіргіземіз. 1, 2, 3, 4. 4 тізбек теріп аласыздар. Және ең басындағы бірінші тізбекке қайтадан күршігімізді кіргіземіз. Жібімізді алып шығамыз. Осылай шығамыз. Мынадан да шығарамыз. Бізде қазір осындай дөңгелек ортасына тоқитын боламыз. 3 тізбек жоғарға көтереміз. 1, 2, 3. 3 тізбек көтердік. Міне, көрініп тұр. Осылай, осы ортадағы, ең ортасындағы, міне, көрініп тұр. Осындай тізбектен, міне, 3 тізбек көтердім жоғарыға. Осы ортадағы ашықтығы осындай тізбектерден 8 тал тоқитын боламыз. Ешқандай петля қоспаймыз. Күршігімізді айналдырамыз. Мына жаққа кіргіземіз. Міне шығардық. Менде қазір ілмекте 3, 1, 2, 3. Осы екеуінен бірге шығарамыз. Екеуінен бірге. Қалған екеуінен тағы да шығарамыз. Тағы да күршікті айналдырамыз. Мына жаққа қайтадан алып келеміз. Тағы да шығарамыз. Бізде 3 жіп. Екеуінен. И тағы да екеуінен. Осылай 12 тізбектерді тоқимыз. Міне 1, 2, 3, 4. Менде 4, 1, 2, 3, 4. 4 болды. Соңына дейін 12 болу керек. Тоқылатын қалай көрсететін боламын. Ал соңына дейін тоқып шығыңыздар. Осындай керемет түсінікті тілменен көптеген видеолар түсіретін боламын. Ол үшін менің каналыма тіркеліп қойыңыздар. Егер түсінбей жатқан жерлеріңіз болса, комментарияға жазсаңыздар, өз пікірлеріңізді мен сол жерде жауап беретін боламын. Мен болдым. Менде 12 болды. Енді осылай 12 басында тоқыған бірінші тізбегіміздің үшіншісіне біріктіреміз. 1, 2, 3. Міне. Үшінші тізбекке кіргіземіз. Осылай шығарамыз. Тоқымай шығарамыз. Енді осылай шығардық. Енді мұна ашықтықты. Бұл ашықтыққа тоқымаймыз. Мұна жақта. Үстінде тұр ғой мұна. Мұна екеу бірге. Мұна екеу бірге. Мұна екеу бірге тұр. Осыларға тоқитын боламыз. Тағы да осы сызықтың бойына 3 тізбек көтереміз. 1, 2, 3. Тағы да осы жерге тағы да. Осы тізбекке тағы да біреуін көтереміз. Кірмей жатыр біршіге. Мұқият қарасаңыздар, көрініп тұр.
ешқандай петля тізбек, артық тізбек қоспаймыз. Екеу тоқыдық, осылай, яғни осындай. Осы мына ашықтыққа емес, үстіндегі екі тұрған тоқымамыз бар ғой. Бірге тұрған екеу, соған екеуден. Екеу тоқимыз. Енді бір рет осылай тоқып аласыздар, ораймыз. Тағы да мына үстіндегіге бір рет тоқыдым. Тағы да тура осы жерге, тағы да бір рет тоқимын. Тағы да бір артық петля. Тағы да ораймыз. Келесі. Тағы да дәл осы жерге. Тағы да дәл осы жерге. Біреуін тоқимыз. Яғни әр осы бірге тұрған екеу көрініп тұр ғой. Мәні. Көрсетесіздер. Мынаған екеу. Осылай соңына дейін айналдырып тоқып шығамыз. Бұл бізде алғашқы қатарымыз. Мынадан кейінгі келесі екінші қатарын тоқылуын көрсететін боламын. Соңына дейін өздеріңіз тоқыңыздар. Соңында осы жағымен бірге біріктіріп, келесі қатардың қалай тоқылуын көрсететін боламын. Қатарға үшіншіге 1, 2, 3, үшіншіге осылай қосамыз, кіргіземіз, тоқымаймыз. Кіргізіп, петляны шығарып аламыз. Міне, бізде бірінші қатар бітті. Әр петляға 2 тізбектен тоқимыз. Келесі қатарымызда тағы да 1, 2, 3 тізбек. 3 тізбек тоқимыз. Енді мына жанындағы ашықтық осылай қалу керек. Ол біздің әр тоқып болғанда қосқан артық тізбегіміз, соның осылай, міне, көріп тұрсыздар ғой. Осындай болып қалу керек орны. Енді екінші қатарда тағы да тура мына жанындағы тоқисыздар. Тағы да біреуін тоқимыз. Бізде үшеу болды. 1, 2, 3. Бір артық тоқимыз. Келесі мына жерге емес, мына жақта тұр ғой, мына жерге емес, мынаған тоқисыздар. Осыған, мынаған. Осыған 1 тізбек тоқимыз. Осыған 1 тізбек тоқимыз. И тура осының жанындағы бір жерге 2 тізбек тоқимыз. Сол кезде бізде екінші қатарда 3-3-тен болады. Біткен соң 1 тізбек қосамын ортаға, мына жерде қалу үшін. Тағы да бірінші петляға 1 тізбек, екінші петляға бір жерге 2 тізбек. Бұны көп кісілер прибавка деп атайды. Прибавка дегеніміз 1 петляға 2 тізбек тоқу. Мына жерге біреу, мына жаққа 2, сол кезде 3 болады. Артық тоқимыз. Міне. Қазір мен сіздерге келесі қатарларда қалай тоқылатынын көрсететін боламын. Сөзбен түсіндіріп өтемін. Өздеріңіз ары қарай біткенше, осы қазір бізде 3 ғой, 3 емес, соңында 11 болғанша, 11 тізбек болғанша тоқимыз. Міне, қазір біз 3-ін тоқып жатырмыз. Келесі қатарда бірінші тізбекке 1, 2, 3, ең соңғы тізбекке 2 тоқисыздар. Сол кезде 4 болады. Келесіде 5, одан соңында 6,
Өйткені соңындағы тізбегіне екеу тоқисыздар. 6, 7, міне 8, 9, 10, 11. 11 болғанша 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 тал болғанша тоқимыз. Соңында мен сіздерге тура басындағы суреттегідей шет жағындағы жапырағы, әрленген жапырағы. Соны тоқуын көрсететін боламын. Енді жапырақтар есебінде сәнді болу үшін шет жағына қойып тоқыған, соны сіздерге үйрететін боламын. Қандай цветтен тоқысаңыздар да өздеріңіз білесіздер. Мен қазір мынау цвет молочка и шет жағындағы жапырақтарын осындай сары түсті жіптен тоқитын боламын. Енді қазір сіздермен осы жерге жапырақтарын, шеттерін әрлеуді, яғни жапырақтарды тоқуды көрсететін боламын. Ол үшін ең алдымен жіпті аламыз және осылай түйіндеп аласыздар. Осылай түйіндейміз. Енді мына ашықтық, осы ашықтыққа күршекті кіргіземіз. Жібімізді шығарамыз. Осы жерге кіргізіп, осы ашықтыққа, міне тұр ғой, ашық. Ешқандай тоқымай петля қосып келген жеріміз бұл. Сол жерге кіргіземіз. Осылай жібімізді шығарамыз. Да жоғарыға қарай 3 тізбек. 1, 2, 3. Күршекқа жіпті ораймыз. Келесі тізбекке тағы да 1, 2, 1, 2, 3. Міне келесіне 1, 2. Видеода менің кішкентай қызым бар, жанында. Соның дауысы естіліп тұрған болса, еш кедергісі болмайды деген ойдамын. Енді бізде мына жерге мына жақпен қосқанда 1, 2, 3, 4. 4 тізбек тоқыдым. Енді 4 тізбек тоқыдым. Міне 1, 2, 3, 4. Мына жақпен қосқанда 1, 2, 3, 4. 4 тізбек көрініп тұрыпты, анық. Енді осыны аламыз да былай. Осылай біріншіге емес, мына жерге тоқитын боламыз. Екінші тізбекке. Ыңғайлы болу үшін осылай тоқимыз. Осылай ұстап тұрасыздар. Осы жерге тоқу үшін бізге жібімізді ораймыз. Мына жаққа кіргіземіз. Тоқымай, тек тізбектер, бос тізбектер ілеміз. Міне. Қайта көрсетейін басынан. Былай орайсыздар. Мына жерге. Мына біріншіге емес, екіншіге. Мына жерге емес, мына екіншіге тоқимыз. Ол үшін осылай ыңғайлы болу үшін осылай шығарып аласыздар. Міне. Жіпті ораймыз. Бос тізбектер былай болады. Міне. 1 ораймыз. Мына жаққа кіргіземіз. Жібімізді тартып шығарамыз. Міне. 1 рет. Тағы да ораймыз. 2 рет. Тағы да ораймыз. 3 рет. Тағы да ораймыз. 4 рет. Тағы да ораймыз. 5 рет. 5 болды. Тағы да ораймыз. 6 рет. Тағы да ораймыз. 7. 7 рет шығардық. Міне, бізде осындай көп тізбектер пайда болды. Кішкене бостау қылып тоқысаңыздар, бәрі анық көрінеді. Енді жіпті ораймыз. Үшеуінен бірге. Мына жерде жіпті орап, осы 3 тізбектен шығарамыз. 1, 2, 3. Міне. Шығардық. Тағы да жіпті орайсыздар. Тағы да үшеуінен.
Тағы да ораймыз. Тағы да үшеуінен. Осылай орап, үш жіптен. Тағы да үшеуінен. Ең соңында үшеуінен шығарамыз. Міне, бізде уже бір жағы пайда болды. Енді осылай тұрған кезде, мына жібімізді былай қарай, күршіктен былай қарай, күршікті қозғамайсыздар, осылай айналдырып, мына жағынан әкелеміз. Сосын мынаны осылай ұстаймыз қолымызбен. Біз енді арт жақтағы жаңағы қалған бір тізбек қалдырдым ғой, екіншіге тоқыдым. Сол жерге жапырағымыздың бір жартысын тоқитын боламыз. Ол үшін жіпті ораймыз, тура жаңа көрсеткенімдей шығарамыз. 1, 7 рет. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 рет жасадым. 7 рет жасадым. Тағы да осылай ораймыз, үшеуінен бірге. Міне, 7 рет. Осы тізбектер, тағы да дәл солай, 3-3-тен. Үшеуінен бірге. Міне. Үшеуінен бірге. Тағы да, міне. Үшеуінен бірге. Тағы да, үшеуінен. Бұлай ашсаңыздар көрінеді. Осылай, үшеуінен бірге. Соңына дейін. Үшеуінен бірге. Соңына дейін. Үшеуінен бірге. Міне, осылай жапырақ болды. Міне, осылай шықты бізде. Міне, көрдіңіздер ме? Осылай шықты, міне. Енді тағы да 1, 2 тізбек. 2 тізбек тоқыдық жоғарыға қарай. Осылай. Бұлай ашасыздар, мына жақта, міне. Мына тізбекке емес, мына жанындағы тізбектен бастап тоқимыз. Ол үшін жібімізді ораймыз. Осы ашықтыққа келіп. 1 тізбегіміз. 2, 3, дәл солай 4 тізбек тоқимыз. Тағы да осындай жапырақша жасау үшін мынаған емес, мынаған тура көрсеткенімдей тағы да тоқитын боламыз. 1, 2, 3, 4, 5, санап отырыңыздар. 6, 7, 7 рет. Тағы да ораймызды 3-3-тен шығарып аламыз. 1, 2, 3 шығарамыз. 3, тағы да 3. Үшеуден шығарып, соңына дейін тоқитын боламыз. 3, тағы да 3, тағы да 3, тағы да. Міне, осылай. Енді осылай жібімізді ана көрсеткендей күршіктен айналдырып, осылай. Міне, 1, тағы да 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тура дәл көрсеткенімдей осылай үшеуінен осылай жасаймыз. Соңына дейін айналдырып 4, тағы да 4-те тоқимыз. Тағы да бір жапырақша, тағы да осылай айналдырып тоқып шығамыз. Міне. Осындай әдемі сәнді болып шығады.